Топақ борап тұр ғой, нормально. Маса елімізде. Сәлем достар, бізде бүгін Белес инклюзивті кофеханасында Әл-Фараби атындағы бином мектебінің директоры Өнербек мырза. Өнербек мырза, қош келдіңіз біздің кофеханаға. Рахмет. Бізде бүгін енді өзіміз отырып шай ішейік деген рубрика. Жалпы осы рубрика барысында шай ішеміз, және сізге өзіміздің қоятын сұрақтарымыз бар. Мектеп директоры болу қалай екен жалпы? Қандай қиындықтары бар? Қандай қызықтары бар? Кез келген жұмыстың оңай болмайды ғой, ол қандай ма жұмыс болмасын. Мектеп директоры соның ішінде үлкен мектептің директоры болу әрине өз қиыншылығы да, өзінің бір қызықты тұстары да болатыны рас. Мектебіміз үлкен, Атыраудағы ең үлкен мектептердің біріміз, 4042 оқушымыз бар, 250-ден астам ұстазымыз бар, сәйкесінше 4000 баланың артында 8000 ата-ана бар деген сияқты үлкен бір аумақты қамтып отырған мектеппіз. Әрине біздің жұмысымыз оңай деуге келмес. Түрлі түсінбеушіліктер болып тұрады. Енді көш жүре бара түзеледі. Енді жұмыс істеп келеміз. Екінші оқу жылымызды аяқтап жатырмыз. Ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерімізде де жоқ емес. Әлі де түзейтін тұстарымыз да бар. Енді жұмыстанудамыз. Тамаша. Өзіңіз айтқандай, сіздер жалпы сіз басқарып отырған мектеп осы Атырау облысындағы ең үлкен мектептердің бірі. Бірі Қонаев атындағы, бірі сіз басқарып отырған Әл-Фараби атындағы бином мектебі ең облыстағы үлкен 4000 баланы қамтитын. Сондықтан жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Бізде екінші сұрақ, енді жалпы кофе туралы не білесіз? Кофейня туралы жалпы көзқарасыңыз қаладағы бізді қоғамда кофейняның орны қандай? Керек па, керек емес пе? Жалпы кофенің туралы не білесіз? Жалпы кофеге келетін болсақ, енді осы бір сусынның қатты бір фанатымын деп айта алмаймын. Бірақ енді жұмыс барысында әрегідей жаңа ішіп тұратынымыз бар бұл кофені. Кофеге келетін болсақ, кофехана деген қазір трендтегі кез келген қала болсында, ауылдық жерлерде қазір кофеханалар өте көптеп ашылуда. Енді заманына қарай дамып жатқан бір сала. Қолданушыларда өзінің жаңағы аудиториясы бар дегендей. Соның ішінде енді сіздің басқарып отырған кофеханаңыз туралы білеміз. Үлкен бір маңызды әлеуметтік жобалардың бірі деп санаймыз. Бұл біздің қаламыз үшін, жалпы еліміз үшін, қоғамымыз үшін өте керекті жобалардың бірі. Ерекше балаларды қолдауға арналған, ерекше балалардың қоғамға интеграциялануына енуіне үлкен серпін беретін, мүмкіндік беретін жобалардың бірі деп білеміз. Сіздерге үлкен сәттілік. Алла көп сауаптан жазсын сіздерге жасап жатқан еңбектеріңіз үшін. Енді сыртқы фасадты халық көргенмен ішінде не болып жатқан, қандай қиындықтармен кездесіп жатқанын сіз және сіздің команда ғана біледі. Біздің де мысалы кез келген жұмыста болады ғой, бәрі сыртына жарқырап әдемі болып көрінгенмен ішінде сол жарқырауға жету үшін қаншама еңбек сіңірілетінін, қандай тер төгілетінін ол сол жасаған адамдар ғана білетін. Сондықтан сіздерді жақсы түсінемін. Кейбір жағдайда қоғам тарапынан түсінбеушіліктер де болуы мүмкін. Енді мен өзім бұл шараларыңызды әрдайым қолдауға әзір адамдардың бірімін. Біздің қала үшін жалпы бір қуантатыны, мен әзірге Қазақстан бойынша бұндай форматта кофеханалар көрген жоқ. Сондықтан бұл салада пионерлердің бірі, енді алғашқы бастамашыл өзіңізде жас болғанына, мен және сізбен таныс болғаныма өте қатты қуанамын. Көп рахмет сізге. Жалпы тағы бір қоса кететін нәрсе, жалпы кофейнялардың ашылуы анализ бойынша тұрғын үйлердің бағасының өсуіне, жалпы сол пәтер бағаларының өсуіне әсер ететін факторлар екен. Сізге жалпы біздің кофехананың инклюзивті кофехананың маңыздылығын түсінгеніңізге көп рахмет айтамын. Жалпы бізде енді келесі соңғы сұрағымыз, бізде мектепте ерекше балаларды оқытуда қандай артықшылықтар бар, мектептеріңізде қандай жұмыстар жасап жатсыздар? Жалпы осы қала мектептерінде ерекше балаларды оқытуда қандай да бір қиындықтар бар ма? Сол туралы өзіңіздің пікіріңізді айтып жіберсеңіз. Мен білемін, сіз осы Атырау облысында білім саласында көптен бері басшылық қызметте, жалпы жай қызметтен бастап істеген адамсыз, сондықтан жақсы ішінен таныссыз деп ойлаймын. Ерекше білім беруді
қажет ететін балалар, солардың төңірегінде әңгіме өрбітетін болсақ, біздің мектепте сол 4000 баланың 30-дан астам бала бізде ерекше баламыз бар. Енді біздің мектепте кез келген ата-ана болсын, бала болсын, барлық адамдардың жаңағыдай қабілеттеріне қарай еркін қозғалуына, кез келген мектептің бұрышына баруына, және де ерекше балалардың білім алуына және олардың қауіпсіздігіне толықтай жағдай жасалған. Өкінішке орай, барлық бірдей мектептер бұндай жағдаймен мақтана алады деп айта алмаймын. Жаңа дұрыс айттыңыз, білім саласында енді бүгін кеше ғана келген адам емеспін. Біраз мектептердің де жағдайын білемін. Бірақ енді күш түзеліп келеді. Көптеген мектептерде арнайы сыныптар ашылып жатыр, КПИ кабинеттер ашылып жатыр. Өзіңіздің орталығыңыз сияқты жаңағы ерекше балаларды қолдайтын орталықтар ашылып жатыр. Бұл бағытта жалпы үкіметтің тарапынан, жергілікті әкімшіліктің тарапынан қолдау бар. Бұл қуантады. Яғни бір жерде тұрып жатқан жоқпыз. Жақсы бір тәжірибелер енгізілуде балаларға қатысты. Енді бұл өкінішке орай күннен күнге ерекше балалар көбейіп жатыр. Сәйкесінше мектептердегі мұғалімдердің бейімделуіне ең басты бұл жерде инклюзия ұғымы кең ұғым ғой. Бұл жерде тек қана ерекше балалар, шынына келгенде ерекше балаларға ғана арналмаған. Бұл жерде көзі сәл нашарлау көру бала болуы мүмкін, құлағы сәл нашарлау, яғни оның тікелей диагнозы болмауы мүмкін ресми. Инклюзия деген кез келген және де бұның ең күшті бір тұсы қалған балалардың, нормотипикалық балалардың толеранттылыққа үйренуі. Өзіндей баланың қолдау көрсету. Біз оған бірнеше кейстарды да мысалға келтіріп аламын. Мен өзімнің мектебімде де қазір бастауыш сынып балаларында мысалы олар бала, оларда мейірім көп, бір-біріне деген үлкен адамдардың тарапынан кей кезде естімейтін жылы сөздерді кішкентай балалардан естіп жатыр. Сондықтан ерекше білім беру қажет ету саласы Қазақстанда қарыштап дамып келе жатқан сала. Жалпы алғанда ерекше білім беру қажет ететін білім саласы дамуда бізде тұралап тұрған жоқ. Қуантатыны үкімет тарапынан, жергілікті атқарушы органдар тарапынан қолдау жақсы. Сәйкесінше бұл саланың ерекше балалардың бізде қоғамға тез бейімделетіндігі, оларға қауіпсіз жағдай жасалатындығына мен сенемін. Тамаша. Сізге бүгінгі сұхбатыңызға, ойыңызды бөліскеніңізге, біздің инклюзивті Белес кофеханасына тұрақты осы жерде келіп, бізді қолдап жатқаныңызға, жалпы қандай жағдайда болмасын, осы үлесіңізді қосуға дайын екеніңізді көреміз. Рахмет сізге, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, білімді оқушыларымыз көп болсын. Амин. Құрметті оқырмандар, осындай видеоларды, осындай контенттерді ары қарай көргіңіз келсе, біздің каналымызға тіркеліңіз, біздерді қолдаңыздар.